Мектебімізде қазіргі таңда 1710 бала оқып жатыр. Мектебімізде 18 үйірме жұмыс істейді. Бір ауысымды мектеп болғаннан түстен кейін қосымша үйірмелердің жұмыс істеу мүмкіндігі бар. Ол үйірмелерде біздің оқушыларымыз тегін спортпен, өнермен және де тағы да басқа өзінің қызығушылықтарын іске асыра алады. Мектеп барлық құралдармен қамтамасыз етілген. Бұл мектептің бір ерекшелігі оқушыларға және мұғалімдерге барлық жағдай жасалған. Сабақ барысында сабақты сапалы өткізуге, тиімді өткізуге бірнеше құрал жабдықтармен әр кабинеттер өз пәніне сәйкес жабдықталған. Бұл жерде коворкинг кабинеттерінің көп болуы және бір ауысымдық жүйе, сонымен қатар кітапханамыздың үлкен және оның кітап қоры да көп деп айтсам болады. Біз сабағымызды беріп болғаннан кейін түстен кейін оқушылармен шығармашылық байқауларға дайындалуға көп мүмкіндік бар бұл жерде.